құрметті ер азаматтар, сіздерді 7 мамыр отан қорғаушылар күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Еліміздің даму жолында жасап жатқан әрбір игі бастамаларыңызға табыс, отбасыларыңызға амандық тілейміз. Денсаулықтарыңыз күйлі қуатты, көрер қызықтарыңыз молынан болғай. Біз сіздермен мақтанамыз. Дорогие наши мальчики, хочу от всей души поздравить вас с праздником мужества, благородства и чести. Хочу вам пожелать крепкого здоровья, успехов, любви и всего самого наилучшего. Знаете, мы вас очень сильно любим и ценим. Бейбіт күнде тәуелсіздігіміздің тұғырын көтеріп жүрген ер азаматтарды отан қорғаушылар күнімен құттықтаймын. Қару алып жауға шаппағанымен, осы күнде еліміздің амандығы мен алға жылжуы ер азаматтарымыздың жауапкершілігінде. Осы жауапкершілікті ерте сезініп, университетіміздегі студенттердің басын қосып жүрген көшбасшы жігіттерді мерекелерімен құттықтай отырып, алғыс білдіреміз. Айбындарыңыз асқақ, мерейлеріңіз үстем болсын. Дорогие наши мужчины и защитники, поздравляем вас с Днем защитника Отечества. Вы – наша защита и опора. Спасибо вам за спокойствие и мир. Желаем вам крепкого здоровья, сил и бодрости духа. Баршаңызды 7 мамыр отан қорғаушылар күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздерге таусылмайтын дәулет, арылмайтын бақыт тілейміз. Шаңырақтарыңыз биік, керегелеріңіз берік болсын. Үнемі сіздерді биік-биік шыңдардан көре берейік. Райымбектің батырлығын, Қабанбайдың батылдығын, Қарасайдың өткірлігін тілейміз. Біз сіздерді жақсы көреміз.